мектептегі номері 1-ші класс болды. Аллаға шүкір, ол сіздер мен біздердің осы балалардың арқасында қандай іс-шара болсын, Новый годтағы жаңа жылдық кештер болсын, осенний бал болсын, барлығынан бас жүлдені бермейтін сынып болдық. Қашан қарасам ең күшті класс 5, 6, 7, 8, енді ковид кезінде де челлендж түсіруде бірінші орын болдық. 9, 10, 11 всегда бірінші орынбыз, барлығынан бас жүлде алдық. Биыл да сонда ұйымдастырды бәрін. Бұл балалардың өнерлері, енді білімділері барлығы осы сыныпта жиналған. Аллаға шүкір деймін. Бұны маған тәрбиелеп берген бастаушы Күләш апайға рахмет, одан кейін сіздерге рахмет деймін. Қолдап әрқашан киім тіктірейік, мынаны бүйтейік, мынаншадан жинайық деген бәрін ұм-жымын білдірмей, барлықтарыңыз мені қолдап, солай поддержка бергендеріңізге сіздерге үлкен рахмет. Ал жандарым, менің балапандарым, шын жүректен құттықтаймын, үлкен өмірге қадам басып жатсыңдар. Мен сендерді жақсы көремін. Білесіңдер сендер оны барлық кезде айтамын. Қандай жеткізе алмаймын сезіммен. Барлықтарыңды үлкен өмірге аяқ басқандарымен құттықтаймын. Алла қаласа грант иегері болуларыңды барлықтарыңды шын жүректен тілеймін. Әрқашан ұбт-ға кеткен сайын менде жүрегімде андай болады, уайым. Қазір маған личкама жазған екен, чатқа жазған екен деп. Личкама жазса уже настроение сәл түседі. Төмен балау қолдау депші. Сол енді екінші попыткаларынан барлықтарын жоғары бал алып, 122, бізде қазір ең жоғары балымыз 115, 101, 97, 94, 64, 67, 78. Аллаға шүкір, бұның өзі үлкен жоғары жетістік біз үшін. 59 балдың өзімен грантқа түсейін деп отырған қыздарымыз да бар. Енді екінші попыткадан барлықтардың грант иегері болғанына тілектеспін. Мен сендерді жақсы көремін. Сендер менің жүрегімнің бір бөлшегіндесіңдер. Сондықтан сендер үшін арнайы мен Түркістан қаласына қолөнер бір шебер бір жігіт бар екен. Сол жігітті тауып, жүрегімнің бөлшектері сендермен бірге деген жүрек пазл жасаттым. Рахмет. Бұл жерде былай жазған, жүрегімнің бір бөлшегі сендермен бірге. Бұл қолөнер. Ағашқа ойылып жасалған, ешқашан өшірендесіңдерді өшіре алмайтындай барлықтарын. Одан кейін бұл жерде мен бір мақсатым, сендер үлкен оқу орнын бітіріп, Алла қаласа мықты бір маман иелер болған кезде кілттеріне болсын, жаңағы квартиралардың болсын, машиналардың болсын, біреу болып та, мысалға Альбина Аманғалиқызы деп тұрды. Солай сендерді солай атаса екен деймін болашақта. Жай ғана Альбина емес, Альбина Аманғалиқызы, Камила Бақытжанқызы, Ақбота Сембекқызы деген сияқты барлықтардың әкелерінің атын мықты қылып әлемге жеткізетін бір мықты маман болғандарын қалаймын. Сол себепте той жасатқан болатынмын. Бұл пазлды Алла қаласа 10 жылдық, 20 жылдықта мен сақтап қоям, келіп бірге осылай құрастырайық деген келеді бір жүректі. Альбина Аманғалиқызы, сүйікті оқушыма. Ұлданай Нұршатқызы, барлықтарына бір сөз жаздым, сүйікті оқушыма. Алтыннан жалатқандай сезінсін, алтын бергенде сезінсін деп осылай. Алтын үсте жаратқызы. Зарина Ғабитқызы, сүйікті оқушыма. Қарақат Саматқызы, келіп өтті. Жансая Мұхтарқызы, сүйікті оқушыма. Аида Нұркенқызы, Ақбота Сембекқызы. Ұлжан Нұрталаққызы, міне біздің 10-шы сыныпқа кетсе де грантқа оқып. Азымызға келмей қалып оқушым. Кентауда немен жүр? Заказбен жүр, әнші баламыз ғой. Ибрахим да келе алмай қалды, денсаулығына байланысты. Абылайхан Кадирович дедім, есімде қалып қалған Абылайхан орыс жоқ. Арай Медеуқызы, Ержан. Мен 10 болып
бұл мен екі сұлтанға мақтанатыным, өз қаражатымен жұмыс істеп, iPhone 15 алған қойып, сонысына қатты риза болдым. Қатты риза болдым. Міне Абылайхан екеуі жұмыс істеп жүр екен. Міне ата-аналарына үлкен көмек. Дидар Абайұлы. 12 қызымның ішінде ертерек өскен. 2 жыл бойы. Диана Қанатқызы. Әдемі Асанқызы. Міне, ана жерде маған жүрек ширақ істеп берді, білмедім бұлай болатын, сынып жетекшілеп, әйгерім Айболғыз деп. Мына жерде де сіздердің аттарын жазылып тұр. Осылай біз құрастырып, Алла қаласа 10 жылда, 5 жылда, 20 жылда бас қосқанда, бәріміз төрт көзіміз түгел болып, осылай бір ауыз бір шөпте болайық деңдер. Мына пазылды мен өзіме сақтап қоямын. Үйімнің төртінен тоқып қоямын, ортасы жиналған кезде ауыз бір шөпіңіз тарамай, осылай жүздесіп, жақсылықта бас қоса берейік. Рахмет, ата-аналар, сіздерге ризамын. Шекенер қазір балалар қандай бақытты деймін да. Баяғыда пазыл деген болған жоқ қой біздің кезде. Сіздердің кездеріңізде болды ма пазыл деген?